Рух халықаралық әдеби байқауы мәресіне жетіп, жеңімпаздар анықталды. Қарашаның 17-сінен 1990-ның 5-сіне дейін жалғасқан додаға ел ішінен бөлек шетелдік қаламгерлерде қатысуға ниет білдірген. Әдеби сында бағымды сынаймын дегендердің жасына, мамандығына ешқандай шектеу қойылмапты. Доданың бір ерекшелігі шығармалар қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде қабылданған. Нәтижесінде қазылар алқасының алдына 8 аталым бойынша 1000-нан аса еңбек түскен. Роман, повесть, поэзия, поэма, драма сынды түрлі аталымдар бойынша топ ішінен оқ бойы озық шыққандар салтанат түрде марапатталды. Бірінші орын егерлері арнайы дипломмен 1 миллион теңге көлемінде ақшалай сыйақыны еншілесе, гран-при жүлдегерлері 2 миллион теңгені еленді. Рухани жаңғыру бағдарламасының аясында алғаш рет өткізілген халықаралық әдеби байқауы енді дәстүрлі түрде ұйымдастырылып тұру жоспарланып отыр. Жюри мүшелері күні түні отырып оқыды, бәрін салыстырдық. Одан кейін енді әлгі дауыс беру деген мәселе бар. Дауыс беру арқылы шештік. Осының бәрі біздің әдебиетіміздің дамуына игі ықпал жасайды деп есептеймін өз басым. Жалпы мындай дүние дәл осы уақытқа қажет. Бұл әдебиет әлеміндегі бір сілкініс, серпіліс, жастар талпындыратын, әдебиетке деген бір көзқарас оятатын үлкен дүние деп ойлаймын.